енді арасында кездесіп әңгімелесіп жүретінбіз. Сосын Мұраттың ғылыми саласы негізінен алдында жалпы өзінің ғылыми бағытыма математикалық логика, алгебра, сосын сандар теориясы дейтін сондай саламен дайын қорғаған математиканың енді өте күрделі салаларының бірі. Сосын бұл сала енді компьютерлік технология, ақпараттық технологиялармен де өте байланысты. Сосын кейін осы Мұрат көбіне осы соңғы кезде ақпараттық технологиялармен байланысты пәндерден сабақ берді. Енді сол сабақ бергенде енді артынан Евразия университетіне ауысты ғой. Сол университетте жүргенде оның берген сабақтар жаңағы ақпараттық жүйелер деген сияқты. Сосын жаңағы ақпараттарды қорғаудың теориялық негіздері дейтін өте қазіргі заманның жаңағы өте қажетті салаларының бірі. Өйткені қазір компьютер барлық салада қолданылады. Сосын информацияны ұрлау, жаңағыдай адамдардың жаңағы ақшаларын ұрлап кетіп көріп отырмыз. Міне сол салаларды ғылыми негіздерімен айтылса, сондай енді өте актуальный проблемалар деп айтуға болады. Біз жоғарыда Мұрат Бакиевтің отандық жоғары білім беру саласына зор үлес қосқан ұстаз ғалым екенін айтып өттік. Ол сонымен қатар бірнеше оқу құралдары мен кітаптардың авторы, оқушылардың республикалық математикалық олимпиадаларда қазылар алқасының тұрақты мүшесі ретінде елге танымал бола білді. Педагогика ғылымдарының докторы, профессор Серік Меруертпен бірлесіп жазған үлестірілген деректер, параллель есептеулер мен бұлттық технологияларды оқу процесінде қолдану атты оқулығы Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетінің 20 үздік еңбектері жинағына кіріп, ерекше марапатқа ие болды. Евразия ұлттық университетінде еңбек еткен жылдары 20-дан астам оқушылары Мұрат Наурызбайұлының жетекшілігімен магистрлік және философия докторы ғылыми дәрежесіне диссертация қорғады. Өлшеулі ғұмырында білім мен ғылымға кіршіксіз қызмет етіп, көптеген шәкірт тәрбиелеп, еліміздің ақпараттық жүйелері және математика кешеніне кадр даярлау, жоғары білім беру, ғылым саласының дамуына зор үлес қосқан Мұрат Бакиевтің артында мол іс тәжірибесі мен ғылыми мұрасы, өзі тәрбиелеген шәкірттерінен құралған ұстаздық мектебі қалды. Алла берген ғұмырында артында қалдырған ісімен, қызметімен елдің есінде қалады. Ол өзінің жастары тәрбиелеп, оқу тәрбиесінде сонымен бірге бір мектебін өзінің шәкірттерінің соны құрып кете алды деп айта аламыз. Қаншама мысалы осы жылдардың ішінде, бұл 40 жылдан астам мезгіл ғой, 40 жылдан астам мезгілдің ішінде қаншама шәкірттер оның алдынан өтті. Мінекей соның барлығы да оны естерінде сақтайды деп мен ойлаймын. Әрине өте өкінішті, осындай керемет жақсы маманнан айырылып қалғанымыз. Енді Алла тағаланың әркімге берген уақыты ғой. Арты жақсы болсын, қайырлы болсын. Біз өте жақсы, әлде де осы университетте ол кісіні танитын адам болса, бәрі құлақтары елең етіп, Мұрат ағай ма деп сондай жақсы үлкен лебізбенен есімізге алып жүреміз әрбір жерде көргенде. Себебі өзінің жақсылығы ол. Өзінің жақсылығы, сондай жақсы мінезіменен, сондай өзінің біліміменен, өзінің сондай қарым-қатынасыменен, көрегендігіменен есімізде қалды біздің әріптестердің арасында. Мен алғашқы көргеннен бастап бұл адамның қандай екенін білдім. Енді әлгі бір математиктер өзі алдынан көрініп тұрады енді, бірінші көргеннен бастап. Өзінде бір бойында бір сондай бір қабілеті болған сияқты. Мен бірінші көргеннен ойладым, бұл есеп шығарушы адам деп. Есеп. Математиктер де әртүрлі болады. Вот сол есеп шығарып отыра бер, көп есеп шығаратын деп түсіндім. Енді жастай кетті ғой, әлі ғылым саласына жұмыс істеуге болушы еді, бірақ енді Алланың әмірі. Ғылым саласына қосқан үлесі көп деп ойлаймын. Білім саласына да болашақ мамандарды, студенттерді үйретуге, оларға тәрбиелеуді көрсете білді ол Мұрат. Енді айтады ғой қазақта, ғалымның хаты өлмейді деп, хаты өлмейді. Адамның енді жақсының аты өлмейді деп, енді жақсы ғалым, жақсы азамат бізде
беделі жақсы болды. Мен енді аз білсем де, сіздердің айтуларыңыз бойынша өлең айтады екен, айтқан екен марқұм. Енді көп жұмыс жасаған, енді жанұясына айтам, берік болсын, ондай адам ұмытылмайды. Өзі көрмегенді бала шағасы көрсін. Қазақ жақсының аты, ғалымның хаты өлмейді дейді. Өзінің қысқа ғұмырында ұстаздық пен ғылымды қатар ұстап, екеуінде де зор жетістіктерге жете білген Мұрат Наурызбайұлы үлгілі отбасын құрып, жақсы әке де бола білді. Үлкен қызы Ардақ Назарбаев атындағы университетті аудармашы мамандығы бойынша бітіріп, докторант атанып отыр. Қазір Измир қаласында жұмыс істеп жүр. Ортаншы қызы Айгерім техника ғылымдарының кандидаты. Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің ақпараттық жүйелер кафедрасында ұстаздық қызметте. Ал кенже қызы Айнұр жаратылыстану ғылымдарының магистрі. Стамбулда еңбек етуде. Адамзат баласының ғұмыры қысқа, көрер жарығы қас қағым болғанымен, өзінің өнегелі өмірі ұлтына, ұлысына сіңірген еңбегі, жасаған қызметімен ел есінде қалатын тұлғалар аз емес. Менің бүгінгі кейіпкерім ұстаз, ғалым, математик Мұрат Бакиев сондай жандардың бірі, әрі бірегей еді. Сондықтан оның есімі Маңғыстау математиктерінің сапына кіріп, алтын әріптермен жазылар сөзсіз. Өйткені ол мықты математик болатын.